Зенченко ИК командиттік серіктестігінің сүт зауыты өткен жылы 12 мың тоннаға жуық өнім шығарған. Бүгінде кәсіпорында жасалатын айран, ірімшік пен майды тек солтүстік қазақстандықтар ғана емес, елордалық тұрғындар да тұтынуда. Зауыттағылар күн сайын Астана қаласына 24-25 тонна өнімді жөнелтеді екен. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Зенченко ИК командиттік серіктестігінің сүт зауытында жұмыс таңғы 8-ден бастап қызат. Дәл қазір мұнда 12 адам Астанаға жөнелтілетін өнімдерді дайындауда. Жалпы жұмысшылар екі ауысымда еңбек етеді. Светлана Кукстың осы кәсіпорынға келгеніне 7 жылдай уақыт болған. Оның негізгі міндеті қаймақтың дұрыс қапталуын қадағалау. Жұмысым өзіме ұнайды. Айтарлықтай қиындығы жоқ. Бар болғаны өнімді дұрыс қаптау. Тапсырыстарда көптеп түседі. Зауыттағы ұжымда жақсы. Ойымшыл. Кәсіпорында шығарылатын өнім табиғи таза, ешқандай қосынды араластырылмайды. Күніне мұндағылар 46 тонна сүт өңдейді. Барлық үрдіс автоматтандырылған. Бірақ соның өзінде барлық санитарлық талаптардың сақталынуы қатаң бақыланады. Мінекей, өнім қондырғыдан алынып, жәшіктерге салынып болды. Бірақ дүкен сөрелеріне қоюға әлі ерте. Өйткені өнім толығымен жетіліп піскен жоқ. Ол үшін барлық айранды арнайы қоймаға апарады. Онда өнім 12-14 сағат шамасына сақталынады. Зенченко ИК командиттік серіктестігінің сүт зауыты өткен жылы 11884 тонна өнім өндірген. Бүгінде осы белгімен шығатын сүт, ірімшік, айран, қаймақ сынды тауарлар Петропавл қаласы бойынша 70-тен астам нүктелерде сатылады. Сонымен қатар кәсіпорын теріскеректерді ғана емес, елорда тұрғындарында өз өнімдерімен қамтып отыр. Выпускаем 3-4 вида продукции. Біз өнімнің 34 түрін шығарамыз. Күніне елордаға 24-25 тонна тауар жөнелтеміз. Бұл көрсеткіш жексенбі күні 40-қа дейін артады. Сұраныс өте жоғары. Кәсіпорынға шикізат күн сайын Қызылжар ауданындағы Новоникольск селолық округындағы мал шаруашылығы базасынан әкелінеді. Алдағы уақытта зауытты кеңейту ойда бар. Сәйкесінше өндіріс көлемі де артпақ. Бүгінде Петропавлда Зенченко ИК командиттік серіктестігінен бөлек тағы 2 сүт өңдейтін кәсіпорын бар. Ал облыс бойынша олардың саны 13. Риат Шони, Тимур Ахматулин, муниципалдық телеарна.